Шаңызға сәлем, достар. Менің каналыма бүгін сиырдың етінен жасалған стейк шықты. Бірінші видеоны көрмесеңіз, тіркеліп, қоңырау шалып басып қойыңыз. Алдымен бізге осындай сиырдың еттері қажет. Одан кейін сұйық май, тәтті паприка, қызыл, қара бұрыш, және тұз, және де басқа да қоспалар қоссаңыздар болады. Алдымен май, тұз, бұрыш барлығын етке жағып, жақсылап жүйкеп шығамыз, яғни етке сіңуі үшін. Қыздар, мінекей барлық етімізге жағып болғаннан кейін міндетті түрде чесноқты сақтап тұрып қосамыз. Енді етіміз жақсы маринатталуы үшін 2-2,5 сағат бетін жауып қалдырамыз. Екі сағат өткеннен кейін мені осындай границамен де сармай астына салдым жабысып қалмас үшін. Мінекей етіміз дайын, алып, ішіне салып, бетін жауып қуырып аламыз. 10-15 минут жеткілікті. Өте дәмді болып шығады. Отбасы мүшелеріне де қатты ұнайтын болады. Жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Басқа да видео рецептер менің каналымда өте көп. Және де сіздермен болған Айжан Ерболатқызы.